О, сәлем, достар! Блогер қыз бірінші серия. Ал бастаймыз. Үнжудің каналына қош келдіңіздер, әппесе, достар, ұмытып кетіппін. Кеттік, бастаймыз. Қыздар, мә, маған қыз солай шығар, блогер қыз деп. Ей, екі қыз әңгімелесіп не істеп отырсыңдар? А, апай, біз әшейін ыдыс жуып жатқанбыз ғой, сөйлесіп. А, сөйлеспеңдер, тамақ істеңдер тез. Планшет қалай қарай тұрайыншы. Ой, мынау істелмейді ғой вообще. Вообще, так, мынауымды қарайыншы, телефон қарап алайын. А, мен мындайды істеуді ұмытып кетіппін, достар. Жоқ, мынау не мынауша. Істеуді ұмытып кетіппін. Қояйықшы. Бүгін не істейік? Кофе қоямын, беремін мен. Сен тамақ істей бер. Маған қойып қояйық қазір. Тарелкаға саламыз ба? Иә да, конечно. Сен мә пісіріп тарелкаға салмайсың ба? Бар, кесені ал. Е, сен қоймайсың ба? Ал өзің. Мә, мен қандай тамақ істеймін? Мына жақта бургер істейін. Қазір ұстап тұрайын енді. Тарелканы жерге қоя салайын. Басқа істейтін жоқ қой. Ой, мына жаққа қоя салайыншы, қоя алады екен. Жұмыртқа пісірейін ба? Ой, жұмыртқа пісірейін, сосын бургер пісірейін. Пісті. Не істесем болады? А, оның любимый тәттісін істейін. Алайын. Любимый тәттісілері бар еді ғой. Ой, мынау емес. Жұмыртқа істедім. Істесем болады. Балықпен нені қоссам болады? Балықпен қаярды қосып көрейінші. Осы бір нәрсе істелмеді деген. Ой, дым істелмейді екен ғой. Балықпен осы бір нәрсе ма істелінеді деген. Не екен ол, достар? Комментарийға жазып кетіңіздер, иә ма? Не екенін көрейікші біз. Мынау да емес. Осы балықпен бір нәрсе істелінеді деп еді, достар, не ол? Комментарийға жазып кетіңіздер, балықпен не істелінеді екен. Жуа ма? А, жуа! Ей, міне балық, соны қосқанда. Осылай істеп көріңіздер. Деп қояйын мен. Обал болады ғой тамаққа. Мынаны алыңызшы. И мен кофе қояйын. Ханымға. Міне қояйын ба? Айна, істемей ақ қойшы, дым пайдасы жоқ бір. А, мен сорпа Кешегі сорпамды қалдырыппын ғой, берейін ханымға. Ханым, кешегі сорпаңыз. Мен бұны таңертең жемеймін. Ертең жеймін. Жарайды. Кел екеуміз отырып әңгімелесе тұрайық. Мә, қандай күшті блогер қыз. Сондайларға көп қызығам бар емес па? А, әйтпесе мен де блогер қыз екенмін ғой, атақты қызбын. Мә, менің любимая тәттілерім. Қандай күшті. Тәп-тәтті тәбетім ашып алдым. Жинап кетіңдер. Жарайды. Жинап кетіңдер дегенде өзің неге апарма? Ертең сен апарасың, сының ба? Ой, я. Мен қалаға ма, паркқа барғым келіп тұр. Паркқа барып келем. Шашымды істей салыңдаршы. Ой, мен андайды ұмытып кетіппін, столын. Ұмытып кетіппін. Тарағын ұмытып кетіппін. Осы тарақтары қайда болады, ей? А, міне. Айнұр, мен шашым әдемілеп тасташы. Жарайды. Міне, тарап әдемілеп қалдым. Мә, қандай күшті болып тұр. Күшті қылды. Осы Айнұр, неге сен күшті қылдырасың? Иә, мен шаштарды зың-зың етем ғой. А, бүгін маған киім таңдап берші. Киім. Киімнен қандай таңдасам болады? Мындай. Ой, жоқ. Мындай. Ой, ол да болмайды. Әдемі болу үшін оған мындай. Ой, қум, ол сабаққа кеткен ғой. Мындай пижама. Қандай қыл алып келсем болады? Айнұр, болшы. Я, я, болып қалдым. Ой, мындай берейін. Міне, осы киімді кие берейін ба? Же, я, күшті болып тұрады. Міне, күштімін бе? Я, вообще зың-зың еткенсіз ғой. Мә, вообще күшті болып тұрсам, очкимді тағып алайын. Ой, мынау емес, мынау. Ой, жараспай тұр. Мынау да жараспай тұр. Мен сумкам қайда? Сумкам. Мен бүгін мына сумканы алып кетемін. Жарайды. Алып кетсеңіз, алып кетіңіз. От жарайды, псывондар. Сонымен жалғасын түсіретін боламын. Сау болыңыздар, достар. Маған тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар.